Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге осындай анимацион не видеоны қалай жасайтымызды үйренеміз. Ал кеттік! Видеоны бастамастан бұрын менің YouTube каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойсаңыз, менің жаңа видеоларымнан хабардар болып отырасыз. Бүгін сіздерге Unreal программасын таныстырғым келіп тұр. Бұл программа арқылы видеоларыңызды өте оңай жолмен анимационный түрде жасауыңызға болады. Бұл программамен сіз өзіңіздің видеоңызды өте жоғары сапалы анимационный видео ретінде жасап шығаруыңызға болады. Сонымен қатар бұл программаның ішінде әртүрлі аниматорларды табаласыз, және тексті жазып, соны әркімнің дыбыстарына қоясыз. Сонымен қатар осындай көліктерді жүргізу әрекеттерін жасай аласыз. Және осында ерін мимикасы арқылы сөйлеткізу әрекеттерінде өте оңай жасауыңызға болады. Программаны қолданбастан бұрын мына жерге download дегенді басып, ноутбугымызға жүктеп алуымыз қажет. Бұл программа Windows 11, Windows 10 және Windows 8 системалық жүйелеріне қазіргі таңда жарамды, және программаны тегін түрде қолдансаңыз да болады, ақылы түрінде сатып алып қолдана берсеңіз болады. Негізінде ақылы түрінде көптеген аниматорларды қолдануға мүмкіндік береді. Мінекей ноутбуымызға жүктегеннен кейін осындай бет шығады. Осы install дегенді басып, мынаны толуын күтеміз. Мінекей толды, енді Start Now дегенді басуыңыз қажет. Мінекей сәтті ноутбугымызға тіркеп алдық, енді программаны қосатын боламыз. Мінекей программаны ашқан кезде жоғарыда логин деген тұрады, соны басу арқылы өзіңіздің Google аккаунтыңыз немесе Facebook, Twitter аккаунттарыңызбен кіре берсеңіз болады. Мен Google аккаунтыммен кірдім. Мінекей өзіміздің логин почтамызбен кірдік. Енді бұл программаның ішінде осылай таныса бересіз, және астында осындай дайын аниматорлар тұрады, және немесе өзіңіз New Project деген жерді басып, жаңадан өзіңіз жасауыңызға болады. Сонымен қатар бұл жерде Instagram-ға да видеолар жасауыңызға болады, яғни бірде бір размерінде сізге видео жасап береді. Енді біз New Project дегенді қазір басып, өзіміз жаңа бір аниматор, анимация жасайтын боламыз. Мінекей мынау шетінде біз қолданылуға болатын аниматор түрлері тұрады. Pro деп жазылғандары бұл ақылы түрдегі түрлері, ал Pro деп жазылмағандары ол бесплатна, яғни сіз оны бесплатна түрде қолданыласыз деген мағынаны береді. Бұл жерде мысалы өзіңіздің музыкаңызды да қойыңызға болады, осы жердің арнайы музыкаларында қойыңызға болады. Мысалы біз мынау аниматорды қазына жерге сүйреп келіп алып келдік, яғни бұл осылай басқан кезде мына жерден осындай болып шығады. Сонымен қатар мынау екінші презентациясына басқа да арқадағы фондарды өзгертуіңізге болады. Мысалы, мына бір фонды қазір қойып көреміз. Бұл тегін түрде қолдануымызға болады екен мына фонды. Мінекей осы фонды мұғалім тұрған, сөйлеп тұрған секілді қылып, қазір жасайтын боламыз. Мінекей мына жерден әртүрлі аниматорларды шығаруыңызға болады. Pro деп тұрғандары әрине ақылы түрде, және Pro деп тұрмағандардың ақысыз түрде қолдана аламыз. Біз мына жерде Education деген жерден мына бір апайды таңдап көреміз.
Мінекі осылай алып келген екен, оның размерін, қай жерге тұру керектігін өзіңіз орналастыра бересіз. Енді мына жерден біз мұғалімнің қасында тұру қажет партаны таңдаймыз. Сонымен қатар мұғалімнің ең маңызды көмекші құралы қазіргі жаңа ақпараттық технология заманында ол ноутбук, сол үшін ноутбукты осылай таңдап қоямыз. Және мұғалімге қажетті орындықты осылай мұғалімнің орнына осылай дұрыстап қоямыз. Бұны біз артқы фонға ауыстыруымыз керек. Ол үшін осы жерді басып, мынау екінші тұрғанды басатын болсаңыз, артқы дегенді, back дегенді басатын болсаңыз, бұл орындық артқа қарай жылжитын болады мінекей. Сонымен қатар мұғалімге ең қажетті құрал ол тақта, тақтаны да ұмытпаймыз. Бұны да дәл осындай артқы фонға орналастыруымыз керек. Себебі мына жерде ноутбугымыз бен столымыз көрінбей қалды. Және мына жерден осы жерге тақтаға немесе басқа да жазуларды қолданатын болсаңыз, осы жазуды қолданып, әртүрлі шрифттермен, әртүрлі түстермен өзгертіп жаза беруіңізге болады. Сонымен қатар біз өзіміздің дыбысыңызды, видеоңызды қосқыңыз келсе, мына жерден импорт дегенді басып, қоса бересіз. Сонымен қатар мына жердегі мынау ұзарту кнопкасын басып, бұл заттарды бірнеше минутқа ұзарта аласыз. Енді біз осы видеомызды экспорт деген жерді басып, ноутбугымызға скачать етіп аламыз. Қазір мына жерден мынау астында тұрған кнопканы басасыз. Мына жерде мынау проценттің 100-ге толғанын күтуіңіз қажет. Мінекей толды, енді бұл ноутбугыңызға сақталды. Ал енді достар, видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін сізге сыйлық дайындап қойдым. Ол үшін осы видеоның астында анықтама бөлімінде 1, 2, 3, 4 деп жазылған жерде сілтеме тұр. Сол сілтеме арқылы сыйлығыңызды скачать етіп алсаңыз болады. Ендігі видеоларда көріскенше сау болыңыздар!